Армысыздар эфирде бағыт бағдарламасы 31 мамыр ашаршылық пен саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күні. 1993 жылы 14 сәуірде жаппай саяси қуғын сүргін құрбандарын ақтау туралы Қазақстан Республикасының заңы қабылданды. Ал елбасы 1997 жылды жалпы ұлттық татулық пен саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу жылы деп жариялаған болатын. Және 31 мамырды саяси қуғын сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алу күні деп бекітті. Міне осыдан бері бұл атаулы күн атаусыз қалмай ел көлемінде түрлі шаралар атқарылып келеді. Осы тақырыпта ой қозғайтын студия қонағымен таныс болыңыздар. Жазушы, журналист, өлке тарихын зерттеуші Төрехан Майбас. Аға, студиямызға енді қош келдіңіз. Әңгімені осы атаулы күннің тойлануына бастасақ. Өзіңіз жаңағы мен атап өткен жылдар аралығында қандай шаралардың куәсі болдыңыз? Жалпы бұл күндер қалай аталып өтілу керек? Рахмет. Мынау ашаршылық пен қуғын сүргінді бір күнге белгілегеніміз, бір күнді атап өткеніміз онша қонды нәрсе емес бұл. Ашаршылық деген бұл бір өтпелі нәрсе емес. Қазақ баласының тарихында ашаршылық оқтын-оқтын болып тұрды. Солардың бірі табиғаттан болса, бірі қолдың жасалған ашаршылықтар. Нәубет. Сондықтан бұған ашаршылыққа жаңаша көзқарас керек. Бір таптаурын көзқарастың керегі жоқ. Қазір қалай, қай ауылға барсаң да, қай қалаға барсаң да шаңырақты көтеріп қояды. Соған бір бақан тіреп қояды. Сонымен бір ескерсе қойып отыр. Қай жерге барсаң да ауылға, аудан орталығына сондай болып отыр. Басқа шаралар жоқ. Шын мәнінде ашаршылыққа басқаша көзқарас керек, жаңаша көзқарас керек. Неге қазақ баласына ғана жіберді ашаршылықты? Неге оны қолдан жасады? Неге малды тартып алдық қазақ баласынан? Бұның астарында қандай саясат жатыр? Бұған біз жаңаша көзқарас керек. Осының бәрін анықтап, халықтың көкейін жеткізу. Басқа елдің мысалы, жасаған қиянат озбырлығын әлемдік деңгейде мойындатып, өте мақтан өту. Осының бәрі бір арасында тоғысады. Қуғын сүргін десе біз ойлаймыз, бір 37 мыңды шектеп қаламыз. Қуғын сүргін десе біздің есімізге қарлық тұрады. Біздің есімізде 37 тұрады, болды. Басқа да біз жұмысымыз жоқ. Қуғын сүргін деп айтсақ, кім отырды біздің 37 қарлақта? Осыдан әңгіме айтамыз, болды. Қарлақтың қашан құрылғаны, онда 37-тен бұрын отырғандары елдің жұрттың, одан бұрын атқандары, осының бәрі бар ғой, бар. Сонан кейін қуғын сүргін дегеннің орысшасы репрессия мысалы. Бұл зорлықтау. Қолдан жасау, қолдан зорлық жасау. Қолдан қиянат жасау. Басыну. Басыну емес, бұл қиянат қой. Басыну жер ештеңе етпейді. Қиянат бұл. Мысалы, сотсыз тергеусіз атып тастау. Айтуы жоқ, келіп сенің бала шағаңды туған жерінен айырып, жер аударып жіберу. Мысалы, осының бәрі қиянат қой. Енді елдің бәрі ойлайды. Бір қуғын сүргін бір жарайды, қуғын сүргін актерлерсіз келген кезде бастады деп ойлауы мүмкін. Бізде шын мәнінде қуғын сүргін Кенесары көтерілісінің басылуымен басталды. Кенесарының соғысы қалай аяқталды, солай репрессия басталды қазақ жерінде. Кенесарының қолында кім соғысты, Кенесарының қолында кім жақтас болды, сол кезінің өзінде репрессия болды. Сол көзінің өзінде біздің бабаларымызды ит жеккенге айдады, кәтелешкеге отырғызды. А біз оны айтпаймыз. Айтқымыз келмейді емес, айта алмаймыз. Неге аға, неге? Өйткені біздің санамызды соған әкеп тастаған бір ұлы достық деген керемет нәрсе орыс пенен қазақтың мәңгілік достығы деген әңгімелі көтерілді. Шын мәнінде де бұнда бір басқа да нәрсе жоқ. Бірақ орыс пен қазақ жұрты қатар өмір сүрді. Бұлар мәңгілік дос болған жоқ. Бұлар мәңгілік те жау емес. Дос деген мәңгілік болмайды ғой. Мәңгілік жау да жоқ. Біз осыған жете алмай жүрміз. Қаймығамыз айтудан. Орыс жұртынан қаймығамыз.
Өз жұртымыздан қаймыз, бір нәрсе артық айтып аламыз деп қаймығамыз. Мысалы қараңыз. Ата-бабаларымыздың бізге қалдырған өсиеті бойынша айу досымыздан мәңгілік, айдаһар досымыздан мәңгілік. Олар айтады. Бізге осы екі жұрттан өмір сүруге біз мәжбүрміз. Шекараласпыз. Біз оны айуды жақсы көрмей қояйық, айдаһарды жақсы көрмей қояйық. Біз олардың тыныштығын ойлайық. Олар тыныш болса, біз де тыныш боламыз. Сондықтан қазақ халқы дипломат халық болды. Ол өзі жақсы өмір үшін айы көршінің өмірін ойлады. Ол өзі жақсы өмір үшін, тыныш өмір үшін айдаһар көршінің жағдайын ойлады. Көрдіңіз бе? Біздің бабаларымыздың өсиеті бойынша бұл екі ел бізге дос емес. Иә. Жау емес. Енді қараңыз. 1848 жылы Кенесары қозғалысына нүкте қойылды. Патшалық Ресей ресми түрде кешірім жасады, бірақ сол қудалау кешегі тәуелсіздік алған күнімізге шейін жалғасты. Бекмұхамптар немене? Тегін кеткен жоқ олар. Тегін репрессия ұшыраған жоқ. Оның артында саясат тұрды. Әрине. Ресей бізді қанатының астына кіргізді. Бізге жағдай жасады. Өлмейтін жағдай. Өлмейтін жағдай. Қарсы шыға алмайтын жағдай. Байқайсыз, мысалы, Ресейдің өзінде құлдық құрылыс болды. Айдаһар көршімізде құлдық құрылыс болды. Қызылбастар елінде құлдық құрылыс болды. Біздің көршілеріміздің бәрінде де құлдыққа түсу. Емесе құлдыққа алу болды процестер. Бірақ ел аман болды достан. Біз не құлдыққа барған жоқпыз? Біз не құл ұстаған жоқпыз? Қазақ баласының еркіндігі осы еркіндігі. Әлі күнге алып келе жатырмыз. Енді біз Ресейменен 70 жыл бойы сол қол астында болдық. Советтік боламыз деп біз бола алмадық. Неге? Бұл Ресейдің шаруасы емес. Бұл қазақтың гені, қанында тұрған нәрсе. Қазақ қасқыр, оны үйрет, цирк апар, бір-екі өнер көрсет, бірақ ол бір жарты сағат кейін ол өзі қайтып келеді. Біз қазақтың құрып кетпей жатқан себебі осы. Себебі қанша зұлматтан өтіп тұрсыз ғой. Сондықтан бұл құлдалау, репрессияны жаңағы от шетінен бастау бұл артық нәрсе. Ал егер шындап кірсетін советтік заманда келетін болсақ, құлдалау жай нәрсе емес қой. Ол үшін құлдалайтын бір аппарат керек, тетіктер керек, рычагтар керек. Оның рычагтары түрме. 18 жылы Ленин жарықтық декрет жасады, декрет берді. Содан Ресейде алғашқы түрмелер жұмыс істеді. Бұл аппарат, жазалау аппарат. Оның артында не тұрды? Еңбекпен түзеу деген бір саясат шықты. Бұл бір оңбаған аяр саясат. Өйткені қылмысты еңбекпен түзеу деген нәрсе бұл. Өте қиын нәрсе. Бұл еңбектен жиырту деген нәрсе. Адам еңбекті жасампаздық үшін жасайды. Бұл бір айыптан құтылу үшін еңбек жасады деген бұл түсініксіз нәрсе. Енді қарап отырсаңыз, осы сол кезде Қызыл кеңестік кезінде 15 республика болса, солардың ішінде бірінші түрме Қазақстанда салынды. Ол кезде біздің Қарағандыда салынды. Біз осыны неге айтпаймыз? Айта алмайтын өзіңіз бізді әлі күнге шейін біз құлдық санадан әлі құтыла алмай жүрміз. Мынау Қызыл үкімет бізге не істеді? Бізге бір әкеміздей, көкеміздей бір жақсылықтар жасағандай болды. Рас жасағандай болды. Бірақ ол жай нәрсе еді. Қараңыз, біздің ата-бабаларымыз бізден ақымақ болған жоқ. 31 жылғы дүрбелеңдерде біздің бабаларымыз не істеді? Ойланды. Қайда барып күн көреміз? Ресейге барып күн көреміз бе? Қытайға барып күн көреміз бе? Түркия еліне барып күн көреміз бе? Қызылбастар барып күн көреміз бе? Қазақ жұрты сонда айдаһар көршімізді таңдап алды. Байқайсыз ба? Бізді қандай деңгейге жеткізді? Біз айдаһардың аузына өзіміз барып түстік. Біздің ата-бабаларымыз деді, абай болма айдаһардан деді. Бұл түбі дос емес деді. Біз өзіміз барып түстік. Бізде басқа мүмкіндік қалмады.
Sonuçtan kuğun sürgündü bir bölü aytkan duruz. Aşarşılık jıldarın bir bölü aytkan duruz. Aşarşılıkta kalay jatsa dendi. Aşarşılıkta öyle değil 33 yıl. Yok. Aşarşılık 33 yıl degen yok. Aşarşılık 28 yıldan bastaldı. Kazak dalasında. Hani 20 yıl rayt beyip koyayın. 28 yıl elden bärin attın tüsürdü. Енді жаңа сіздің ойыңыздан жүйелеп алатын болсақ, тарих нақты деректермен өз көз қарасымызбен жазылмаса да, осы күнге дейінгі жазылып келген тарихты оқысақ та біздің жылағымыз келеді. Сонда осы тәуелсіздіктен кейінгі жазылып жатқан тарихтың өзі сол бұрынғы жаңағы өзге ұлттың көз қарасымен жазылып кеткен, өзге ұлттың зерттеулерінде негіз болған, айтылған белгілі даталарды қайта-қайталау, сол көз қараста да осы тәуелсіздіктен кейін бір жаңаша ақтаңдақ беттер ашылмады. Сол тарихты жалғастырып жатырмыз дегіңіз келіп отыр ма сондағы? Мен айтайын дегенім, ресми үкіметтің тарихы бар, біз оқытып отқан балаларымызды, немерелерімізді, және ел білмейтін тарих бар. Сол жазылу керек дейсіз ғой. Және бір үшінші топ бар. Олар ол тарихты біледі, айтпайды. Өйткені оның қызметі бар. Ол академик, ол профессор, ол бәленбай. Көрдіңіз бе? Біздің тарихты қашанда аға баласы орысқа не жазып келді? Біздің тарихымыз. Сол жазып берді. Солар не жазса, біз соны сөйледік. Соны өзіміздің тарихымыз қылдық. Соны кітапқа кіргіздік. Сөйтіп оқытып шығардық. Бұл елдің тарихы жоқ деген сөз. Енді әлемдік деңгейде біздің тарихымыз мойындалатындай бір жаңаша көзқараста тарихтар қайта жазылу керек дейсіз ғой. Әрине. Мысалы Қарлақ деген бір жазып біткен сияқты. Қарлақты кім не жазбады? Құжаттарды ашқан сияқты болдық. Архивті ашқан сияқты болдық. Бірақ еш уақытта да архив аяғына шейін ашпайды. Мысалы жаңа өзің айтып отырсың ғой, ашаршылық қуғын сүргін жарияланды, оларды ақтау жөнінде елбасының президентіміздің үкімі болды. Ақтау бізден де бұрын болған. Мысалы 37-ші жылы бүгін атып тастап, ертеңінде ақтаған нәрселер, ақтаған күндер болды. Мысалы енді қараңыз өзіңіз. Үштіктің үкімі деген бар. Үштік деген ол сот емес қой. Үкім емес олар. Үкім емес. Олар шешіммен шығар атып тастады. А негізі сотта көрген, сот болу керек. Оның адвокаты болу сотталушының мысалы. Прокурор болу керек. Бізде ол жоқ қой. Кепті сотта да атып тастады. Москвадан біреу келеді атып тастайды бәрін дырылдатып. Бұның бәрі былай қарасаң негізсіз. Жартай бұрын осы Facebook әлеуметтік желісінде өзіңіздің жазбаңызды оқыдық. Қарағанды жұртшылығы оның ішінде ерекше таныс болып, өзіңізге тілеулес болып қуандық деп ойлаймын. Және бұл бүкіл еліміз бойынша жаңағы сүбелі еңбек болды деп айталамыз. Осы жаңағы осы Карлак тұтқындары туралы сол Карлакты зерттеуге өзіңіздің 30 жыл уақытыңызды жұмсағаныңызды айтып, міне студиямызға алып келіп отырсыз. Жазығы не еді? Бабалардың деген домалақ дүние жасап, осындай бір кітап шығардыңыз. Енді құтты болсын айтамыз. Осы еңбек туралы тарқатып өтсеңіз аға. Бұл енді бір күн шәрбесіміз көп бұл. Бұл бәленбай күнің шәрбесі. Алғашында бір жоба жасадым, мен өзім жасадым. Өйткені көп ел білмейді. Бабаларын іздеп жүр. Архивке мұрағаттар қолдары жетпейді. Архив деген әлі жабық. Ал мен болсам, бұл 90 жылдары Шаймұрат Отырбаев деген бауырымызға болсында башылысады. Кін бұға. Ол азамат біздің елге күйеу өтті. Таныс еттік. Сонсоң кейін олмаған бір не жасады. Мүмкіндіктер жасады. Архивтерді көрсету. Бір анау архивті, мынау архивті. Оған әлі еркімен адамдар барып кіре алмайды. Жоға ол өзде. Қандай рұқсаттар алу керек аға сол? Ол өзде рұқсат деген жоқ. Ешқандай рұқсат. Ондай да қарастырылмаған. Ешқандай рұқсат жоқ. Іздесең таппайсың. Кейінгінің өзінде, мысалы қазірдің өзінде не берсеңіз, тапсырыс берсеңіз, бір құжаттар бойынша, неміз бір жеке тұлғалар бойынша сізге аты жөнін ғана береді. Неше жаста болғанын, статьясын қойған, атылған, атылмаған, ақталған, ақталмаған болды. Сізге басқа ештеңе бермейді. Әр жағындағы нәрсені сізге көрсетпейді. Оған рұқсат жоқ. Енді қазір бізде бұл архив мұрағат көшіп жүр бірден бірге. Қазір прокуратураның қолында бұл архив. Ондағы жандар
arkivçiler emes ko. Murakatçılar emes olar. Olar zanlı adamları öz zanının tas dünyakta ana mesele de. Olar hali jabık kazan jabık. Jabık ne jabık? Olarga mişay. Kederil jasap otur. Arkiv degen anau biz olarga naorat kederil jasap otur. Olardan kutulgu sele adam. Nege ötken el mazalaydı. Енді қараңыз. Бізге бір жаңаға бір министрліктің құрамында бір комитет керек қой аға. Осы Енді мен ойлаймын, егер дұрыс нәрсе болғанда бұл кімнің қолында болу керек негізі. Қанша дегім кімнің қолында болу керек. Ел кімнің қолында болды деп айтайын десем, оның артында кігіп отыр. Кігіпні білесіз, халықтың кігіпнің көзқарасы дұрыс емес, оң емес. Кігіпнің өзі бұл жазалау аппараты деп қабылдайды халық. Жаншу аппараты деп көрдіңіз бе? Ел сол кігінің мираскері кім бе? Көрдіңіз бе, халық енді айта алмайды енді. Анау жаңа құрылым кім бе деген Қазақстан мемлекетінің тәуелсіз құрылымы. Анау мираскері болып қалай енді бұл? Сондықтан ойлаймын, архивті кімнің қолынан алып, прокуратура берген ол да дұрыс шығар, бірақ жаңа сіз айтқандай, оған бір дермес не керек, құрылым керек қарайтын. Енді сосын айтып отырмын. Зерттеушілерге жол ашылу керек деймін де? Енді осы жерде айту керек. КНБ-ны менен КГБ-ны салғастырмау керек. КНБ бір бөлек нәрсе, КГБ бір бөлек нәрсе. КГБ жаншу аппараты, жазалау аппараты болса, біздің КНБ бізді қорғаушы. Біздің шекарамыз жоқ, белгілі бір шекарамыз қорғаушы. Қазақстан халықтарын қорғаушы бізде не құрылым. Бұл екі арасын айырып беруіміз керек. Әйтсе қазір сол өтсіріміз. КНБ десе, КГБ деп түсінеді. Енді жалпы осы кітабыңызда қандай дүниелер жарық көрді аға? Енді жаңа айттым ғой, алғаш жоба жасадық. Ең бірінші жобаны жасағанда бірден көрінді кім қырылғаны. Жаңа арқа ауданы қырылған, әбден шет қырылған, түп-түке қалмаған. Қоңырат, бұл Ақтоғай ауданы ғой. Қоңырат қырылған, Қарқаралы қырылған, Абыралы қырылған. Әсіресе осы орталық өңір дейсіз. Ең көп қырылғаны бұл бұрынғы Қарағанды облысы. Бұрын Қарағанды облысының орталығы Петропавл болған. Бұл Сарыарқа деген сөз. Көп қырылған халық осы Сарыарқадан. Себебі аға? Мен сізге айтайын енді. Неге бұлай болды деген әңгіме шығады. Мысалы, мен шет ауданнан сонда елдің бәрінде өзіне қарай тартады ғой, ол да дұрыс шығар. Мен бірақ әңгіме айтайын. 1931 жылы 25 сәуірде 180 адам ұстайды. 180 адамы 116-сын атат, асат, арбайт, оны таптық 116-сын. 64 адам жоқ. Қайда кетті олар? Енді қараңыз. Сол 31 жылдың, бұл 25 апрель ғой, май-июн деп айтады, қазір енді айтып мамыр, маусым деп. Мамыр маусым айында шеттің басында Қойғарада 480 адам тұрады. Халық жауы деген ат қамалған. Түсінесіз бе? 480 адам тұр. Бұл қарлақ емес қой. 480 адам ұстайтын. 480 адамды ұстап тұр кімдер? Комсомолдар, партиистер, партиялықтар. Оларға бір рет беріп қойды. Бір құсмұттық берді болса, наган болды, бір 5-6 өлелді үрікті үшін қалған қару жоғады. 480 адам деген бұл керемет күш қой. Аудан басында 400-ді қайта сезесің оны. Орын жоқ Қойғарған ішінде. Ол қашып кете алатын еді. Бұл өте қиын нәрсе, жағдай болған. Әрине. Шет аудан бұл көтеріліп кетсе деді. Сосын кейін не істеді? Бұлар үкімет, мынау Совет одағының аппараты, партия аппараты өзекке бөлінді. Олар біреуі үкіметті қолдады, қызылым көтті, біреуі қолдаған жоқ. Өйткені оларды қанша деген оның қаны қазақ, ол көріп тұр ана бәрін. 480 адамды алып келді, оларды күту керек қой енді, өлтірмеу керек. Ақша жоқ, қаражат жоқ, тамақ жоқ. Ақыры үкімет отказ берді, бас тартты. 480 адамды біз тамақтандырмаймыз деді. Олар қайда кетті? Қарлаққа жібер. Неге ұстапсың бұл жерде? Қарлаққа жіберсе, қарлақтың өзі толып тұр, өз адамы жетеді. Енді сычып анан жібере алмай шыққайды. 480 ұстап отыр. Осы кезде Лондид лагерлер бұл. Содан қашқындар көбейді. Ана лагерінде қашты, мына лагерінде сондай бір қашқын, мысалы оны шалды дейді.
Bu benim Akşatau деген поселок, кент. Мен сонын тумасым, содан 10 адам тұстайды. Сонда Сычев, бұны істеп жүрген, ОГПУ, шеттен ОГПУ бастығы Сычев деген болған. Халық оны Шишоп дейді. Сычевқа тілгенмін ғой, Шишоп дейді. Сол Шишоп не істейді енді? 10 адам тұстап алды. Енді оны қарақ қапар көріп қой. Апарайын десе 480 адам отырған жерде. Оны апарып 10 адамды қосса, аналар көз ашық қой, түрмеде отырғандар. Мына 480-ді көтеріп алып кетсе, қорқат алып кетуге. Егер оны 10 аман есін апарғанда неге? Оған бір шейін тағы беретін бе кімге сөйтіп көп? Екі ортада не істерін білмейді. Амал жоқ, оны алып тастайды. Кім екенін білмейміз оның үшін. Неге білмейміз, білесің? Бұл бар. Бірақ енді бұның пәлесін көрмейсіз бе? Бұлар ауыш кетілген нәрсе. Анаған айтады, аттыста, бұл жаққа келтірме. Мен деп айтады, Шишов айтады, отряд шығарады комсомол неден. Оны отрядтың түрі ондағы былай. Құжат жоқ дейсіз ғой, құжат жоқ. Иә, коммунист, комсомол, отрядтың түрі сол. Өзің бір құсмылтық береді, шитымылтық береді, болды. Астарына ат береді. Отрядтың түрі сол. Енді қараңыз, отрядқа тапсырма береді, ұстайсыңдар. Сосын кейін оларды келтірмеңдер ауылға. Ат сынар деген сөз ғой. Көрдіңіз бе, бұйрықтың түрі осы. Ешқандай құжатта жоқ. Қайда қалды? Қаншама адам өстіп қырылып қалды. Мысалы, біз мына кітапты жаздық. Есімдері бар дейсіз ғой. Бүкіл есім бер, екі неден. Бөлімнен. Бірінші бөлімде шет ауданнан ұсталған, атылған, отырған, ақталған бәрін бердік. Бұл құжат ресми түрде. Бұл құжаты бар бұлардың. Бұл құжат бойынша қазір шеттен 500 бәлем адам шығып тұр. Бұл құжат. Жанды құжатсыз, сотсыз, тергеусіз атылғандар жаны. Қойғырадан қашқанда атылғандар, Сычевтің жаңағындай амалсыздан атқандары, бұлар көп ақ. Осы кітап енді сонымен түйінделеді ғой, иә аға? Бұл кітап мысалы... Осы орталық өңірдегі жаңағы... Бұл шет ауданы ғана. Шет ауданы ғана. Енді менде тұр, Жаңарқа ауданы кітабы дайын тұр. Айтайын, 90% айтпай қойын. Қазір кейін ойланып қайта жазып отырмын. Шет ауданы кітабы 80% дайын тұр. Нұра ауданы 80% дайын тұр. Қарқаралы 50% дайын тұрған шығар. Мен бұнымен жұмыс істегенмін ғой. Өңір-өңір бойынша жұмыс істеп жатырмын. Енді бұл кітапты, бұл қиямет неде? Мынау керек кітап. Әрине. Қаншама ұрпаққа керек. Өздерін таба алмай жүр. Иә, соны айтамын. Репрессия дегенді ойлады, қырып тастаған. Жоқ. Осы қудалаудың салдарынан қаншама жұрт өзінің фамилиясынан безіп кетті. Халық жауының баласы болғысы келмеді олар. Халық жауының баласы өмір сүрсе олардың басында қауіпті болатын еді. Сондықтан олар фамилияларын өзгертті, нағашыларының фамилиясына кіріп алды. Туған туысқанның фамилиясына кіріп алды. Өзінің фамилиясын өзі безіп кетті. Әкесін сұрамақ тұрсын, таза ұмытты бәрін. Нөл болып қалды олар. Ешкім баласы болмай қалды. Интернеттің баласы болып қалды. Совет үкіметінің баласы болып қалды олар. Кім десең онда тұқымын айтпайтын еді. Әке шешелері барлық ештеңе айтпады. Көрдіңіз бе қалай болғанын? Енді сол ұрпақ қазір өсіп жетті. Олар ойлана бастады. Біз қайдан келдік? Енді бұлар өзінің фамилиясына кіргісі келеді. Сол кезде қазақтар не істеді? Әйелді орыстан алды, фамилияны орысқа кіргізіп алды. Фамилияры орысша болды түгел. Біз соқтық кеп, интернеттен фамилия алдық. Интернеттен бұрын алған болады фамилияны. Интернет соны, интернаттағы фамилия соның жалғасы. Енді қайыр қазақтың баласы қайтадан фамилиясын көргісі келеді. Өзінің фамилиясын алғысы келеді. Қайдан алады? Құжат керек. Әрине. Ол құжат мынау міне. Мынаның басын ашқаннан кейін ол іздей бастайды. Өзін іздемесе де туысқанын біледі анау. Атылып кеткен оның бабасы. Ол соны іздейді. Елдің бәрі өздерін іздейді мына ішінен. Мынаның жаның ішінде мысалы 500 адам несі тұр? Аты жөні. Бұның артында 5000 адам тұр. Санада бір сілкініс пайда болып келе жатыр дейсіз ғой аға. Сондықтан бұл керек кітап. Енді өкіншісі осыны түсінетін адам жоқ. Мына кітапты мен өзімнің қалтамнан шығарып отырмын. Мен осы күнге дейін ойлап келдім, осы кітап жарық көрді дегенде бір демеушілікпен жарық көрді деп. Мен кемі 100 кітап шығарған шығармын. Аз болған 100 кітап шығарған шығармын. Соның бір 50-60% өз ақшама шығарамын. Енді шет ауданына рахмет, ол кісілер осы кітапты сатып аламыз дейді. Қотырма менің. Соңға мырза отырмын, жақын күндері
Оксер өйдес тұрып сатып алатын шығар. Сондықтан жұрт мына кітапты іздейтін болса, маған шықпай, жаңа шетаудан әкім шықса, дұрыс болар еді. Амынау керек кітап. Әрине. Көп тиражбен басылу керек дүние ғой енді. 500 дана енді па? Кітапханаларға таратылу керек деп ойлаймын. Бір өңір емес, бұл енді өңір-өңір деген мен сол кезеңнің айғақтайтын дүниелер бар ғой ішінде. Кім ұстады, қашан ұстады, қай жерде тұрды, қыз не қызмет істеді, кім ұстады, қалай, қандай жаза қолданды, қалай атылды. Бұның бәріне қолданған, бірақ сәті 58-дің атақты статья, ол бәріне жарайды 58. Әмбәбап, жазық тұрсын сот түрлері, жазық тұрсын сот түрлері, ол неменен кітаппенен, неменен статьяменен. Енді қарасаңыз, сол статья мысалы, Қазақстанның кодексінде жоқ 58 статья деген. Неге? СССР-дің қылмыстық кодексінде жоқ ондай статья. Бұл статья бар. СССР-дің қылмыстық істер кодексінде ғана бар. 58 статья. Былай қарасаңыз, заңсыз ол. Өйткені СССР-дің ол қылмыстық кодексін соттап отыр біздің бабаларымызды. Ол СССР кірген емес мысалы. Қазақстан кодексінде ол атымен жоқ. Сонда қалай болды? Біздің бабаларымыз заңсыз сотта жүрді. Біздің бабаларымыз еш жазғы жоқ еді. Біз қазір сотта саламыз баға, құндап бабаларымызды. Оны ақтап та керегі жоқ бұны. Өйткені 58-ші статья бізге жарамайтын еді. Бізге келмейтін статья ол. Енді қазір саясатқа байланысты үнсіз отырмыз ғой. Аға жана, мен осы кітабыңыз туралы айтқан кезде 37-38-ші жылдардан бұрынғы өңір-өңірлерде халық ішінде сүргінге ұшырағанды қуғын сүргінге ұшырағанды бір кітаптың ғана әңгімесі емес, енді бұл шет ауданының ғана тарихында болған, бұл бүкіл қазақ өңірінде болған тарих деп түсінеміз. Енді жалпы осы 37-38 жылдар аралығында біз тағы айтамыз, қазақтың барлық бас көтерер тұлғаларынан, тіпті ауыл мұғалімдарына дейін, мұғалімдерінен де айырылдық. Егер осындай нәубет болмағанда бүгін біз қандай болар едік аға? Осы басымыздан айырылмағанда. Мына нәрсені ашық айту керек. Ең бірінші түрмені Сарыарқада Қарағандыда салды. Спасск. Ең бірінші лагерді, гулагтарды Қарағанды облысында салды. Карлак, степлак, балқашлак, пешчаный. Бұның бәрі Алжир, бұның бәрі Сарыарқа салған лагерлер. Неге басқа жерге салмады деген әңгіме шығады. Біздің тарихшылар әлі пісіп жетілмей жатыр ма? Жоқ, бір нәрсені тайсақтай ма? Оған әлі жете алмай жатыр. Олар ойлап тастады, қарлақты жауып тастады бұлар. Дізім тапты, болды сонымен. Жауып Долинканың лагері немене музей ашты, сонымен іспетті болды. Жоқ, бұл іспеткен жоқ әлі. Бұның бәрінің астарында саясат бар, үлкен саясат, аяр саясат жатыр. Бұлар Сарыарқа деген бұрынғы қазақ мемлекетінің орналасқан жері бұл. Біздің мына ағайын не істеді? Қазақты қазақтығынан айыру үшін Сарыарқан тартып алу керек еді оған. Қалай айыру керек? Лагерді әкеп салды. Лагерді салған не істеу керек? Ол жерді тазарту керек. Кімнен? Қазақтан. Сарыарқаны қазақтан тазарту. Ол үшін не істеу керек? Оларды көшіру керек, итеру керек, Балқашқа, Ресейге, жан жаққа айдап құрту керек олар ол жерді. Не істеді? Олар күштеп, зорлап тұрған жерлерінен айырып, жіберді жан жаққа, босқа қылып жіберді. Ол жерге әкеп, қашқан, пысқан, Ресейден әкелді, басқа жерден әкелді. Сонсоң не істеді? Жаңағы қалған қазақтарды, Сарыарқаның қазақтары деп айтайықшы, Қарағанды демейік. Соларды әкеп топырлатты. Мына тізім ішін қарасаңыз, 90% Сарыарқаның қазақтары. Міне. Ең басты мәселе, Сарыарқаны алып қойса, қазақтан кететін еді. Айыр саясат осыны ойлады. Әкеп топырлатты, бір топырлатты. Ең бірінші лагерді қайдан саламыз деді, Қарқаралыдан саламыз деді, одан кейін әкелді. Сүйіндік. Үлкен руының арғынын қара кесек, үлкен ру бұжы жайлайтын. Кімдер, қуандықтар жайлып отырған жерге әкіп қолын жетті. Қарлақ деген мемлекет ғой. Оның өз дәрігері болды, өз
askeri buldu, özünün milisiyası buldu, özünün sotu, özünün prokuroru, olur bölük, mülükçi mülüket buldu. Olar senin hükümetine bağınbaydı dedin, olu şıkkın hükümetke. Olu gol gulaktan baskarılatın, gördünüz mü mesele alay? Olar bәрінен жоғары тұрды, ұшы сәк. Олар атам дедім, атты, атпайым дедім, атпады. Ақтайды, ақтайды, ақтамайды, ақтамайды. Мысалы, енді біз соны айта алмай отырмыз. Соны айтатын уақыт өтіп кетті. Бұны айту керек. Не осылай болды? Енді бұны ел ойлауы мүмкін, шұқар пікір деп. Жоқ. Айтайық енді, айтқаннан кейін. Айтыңыз аға. 37-ні алып кетті лагерге, ылғи жаңа арқаның қазақтарын салды. Оққандар бір қырып тастады. Қолынан іс келетін ұстап, бідіші, немет, бәрін қырып тастады. Одан кейін ауылдың ақсақалдары бәрін қырып тастады. Ақсақалдың жазығы не еді? Мысалы, жаңағы шет қырғыны 31-25 сәуірде ұстаған ақсақалдың біреуі 87-де қаламтығын ақсақал. 87-де ол кімге зиян жасап отыр? Қалай үкіметке біздің қызыл үкіметіне сатқындық жасап отыр 87-де қария? Атпысады. Ату жазасына бұйырды. Ол соны сұрамын, немен әкелді ол? Жоқ. Олар әдейі қырды оларды. Олар абыз ақсақалдарымыз еді, қарияларымыз еді. Ақылман, көріпкел, келесі ұрпақты олар алып шығатын еді, олар миына құятын еді. Олар да қырып тастады. Содан біздің жаңа ұрпақ өсіп шықты. Өзінің кім екенін білмейтін, тегін білмейтін, фамилиялары орыс, не өздері басқа фамилиялары жүр. Бұл шешелеріміздің еңбегі, мына жаңа ұрпақты алып қалу үшін олар амал жоқ. Өзің ат-жөнін жазды нағашысының. Неміс орыс фамилияларын алды, интернетке өткізіп, балалардың бәрін интернетке өткізді. Неге? Ана орыс фамилия жазу үшін. Орыс фамилиям шыға келді. Оларға мыңда бір рахмет аналарымызға. Алжирде отырды, жарайды. Мұндай зорлық зомбылықты кешегі Ресей заманында бірде бір рет көрген жоқ. Бұның сол 37-ші жылғы, 38-ші жылғы зобалаңнан гөрі бұның енді салдары қалай болады? Мынау өсіп жаңа өскен ұрпақ кешегі ата бабалардың орнын баса ала ма? Бұлар әлде мәңгүрт ұрпақ болып кете ме? Міне қиын, ең қиын сауал. Қазір не көріп отырмыз? Керісінше көріп отырмыз. Бұларда отан жоқ ұрпақ өсіп шығардық. Неге? Өйткені оларға біз сіңіре алмадық. Бұлар көшіп отыр. Енді бұларды қудалап керек жоқ, көшіріп, неменет, зорлап. Бұлар өздері көшіп отыр. Сенің жеріңде керек жоқ, еліңде керек жоқ, түңдер жоқ. Демек, бізге жаңаша көзқарас керек. Жаңаша бізге идеология керек. Мына жерге ие жасайтын не керек, идеология керек. Бізде сол қалмай бара жатыр. Біздің жердің астында не мұнайың деп барып жатқан. Жердің үстіндегі адамың не бар? Бұлар байық деп есептемейді. Ол өзі қазақ екенін мақтанбайды ол. Ол қазақ екенін, мен мысалы өзім қазақ екенін мақтанамын. Өз жаңа өскен ұрпақ олар мәңгүрттеніп кетті. Оларда ұлт деген, ұлтшылдық деген сезім қалған жоқ. Оларға нан тауып жейтін, жақсы өмір сүрсе, билесе болды. Ол не деген сөз? Ол қарын қамы. Қарын қамы. Адамды аздыратын қарынның тоқтығы. Мысалы, сол үрдіспен қазір келе жатырмыз. Біздің бәрін тартып алып жатыр. Несті қалай тартып алып жатыр? Біздің тамағымыз тоқ қазір. Киіміз көк. Қазақ жасампаз халық еді. Біз кез келген нәрсені жасап шығарушы едік. Бір ғана бізге ешқандай астық болған жоқ. Бізде ештеңе болған жоқ. Бізде завод, фабрика болған жоқ. Қазақ сонда да өмір сүрді ғой. Негізгі малы түйе, жылқы, қой болды. Осы үш малдың арқасында қазақ киім жалаңаш жүрген жоқ. Жалаңаяқ жүрген жоқ. Иә, сонымен қатар сауда саттықты да дамыталды дейсіз ғой. Жасампаз халық, бұлар жоқтан бар жасады. Енді жаңа ұрпақ өсіп шығып отыр. Керуендер арқылы. Бардан жоқ жасап отыр ғой. Бұларға керек жоқ, бәрі тоқ. Біз байлығымызды жаратып жатырмыз, болды дейсіз ғой. Жоқ. Біз байлығымызды, бізге қарап тұрмыз, байлық жоқ. Біздің байлығымыз кетіп отыр, ол кетіп қалған байлық ол. Бізде қалған байлық, орта буын.
Әкелімізді қалған байлық. Біз соларымен өмір сүріп отырмыз. Біздің балалар жұмыс істемейді. 30 мыңға қарай жұмыс істемейді, 90 мыңға жұмыс істемейді. Оларға керек 500 мың жұмысы керек. Ал ондай жұмысты оқу керек. Ал ондай жұмысты оқиын десе, бәрін сатып алған. Бізде бәрін сатып жүрді ғой бізде. Әкені саттық, шешені саттық, баланы сатып жүрдік. Бізде сатылмаған өзіміз ғана қалдық. Қазір қазақ басы тек қана сатып жүреді. Түптен жерді сатып біттік уже немене. Енді түптен түбінде өзіміз сатып ғана қалды. Неге? Өйткені біз түкке тұрмайтын болдық. Міне 37 мен 38-нің салдары дейсіз ғой. Бұның ең қиыны осы болады. Әлі біз талай таяқ жейміз осы ұрпақтан. Сондықтан мынандай кітаптың бізге мыңы керек. Жаңашы көзқарас керек. Неге біз осылай болдық? Мына ұрпақ неге мына қарамайды? Неге ұрпақ іздемейді? Мына әкесін, шешесін. Жаңа осындай Қарқаралы өңір туралы еңбегім 50% дайындадыңыз. Тағы қай өңір дедіңіз? Нұра дайын тұр. Нұра дайын тұр дедіңіз. Жаңарқа дайын тұр. Жаңарқа дайын тұр. Қоңырат дайын тұр. Енді сол елдің азаматтарының құлағына алтын сырға дейік. Бұл дайын. Олардың бәрі біледі. Мысалы қараңыз. Ақпаққа керек дүние ғой. Ақтығойдың айтқан көтерілісі оқпенен пулеметке қарсы шықты. Ел оны күледі жаңа. Кемсітеді. Сенің бабаларың ақыл есі дұрыс па деген дейді. Әй, ол бабаларымыз ақыл есі дұрыс. Олар ана сойылмен шығып, оқпен шығып, анаған жақындап, біреуміз өлсе көреміз, үшеуміз өлсе көреміз, біреу ағамыға ол ана мылтығын тартып алады деп ойлады. Біздің қазір өскен оқыған ұрпақтың сөзі бұл. Сөйтіп күледі. А бұл надандықтың белгісі. Шын мәнінде олар батыр бабалар еді. Ұлтшыл бабаларымыз. Өзін құрбандыққа шалған. Батыр өзін құрбандыққа шалған бабаларымыз еді. Біздің ұрпақ кеп күліп отыр. Мен осы жөнінде драма жаздым. Ол драма Алашорда қозғалысының 100 жылдығы өткен республика конкурста сыйлық алды. Оған бәленбай жыл болды. Енді сол драманы Ақтоғайға берді Ақтоғай ауданына. Бірілік қойылған жоқ. Ол жай драма емес еді ол. Қатқынды қойуға келетін... Сәкен Сейфуллинді кім қатысып кетті? Әкеуді қоюшы еді. Соныменен бұл драма келе шыққанда бәленбай жыл болды. Облыс газеті оны басқанда жоқ берсенде. Осында қасымдан жоналар оған да бердім, ол да басқан жоқ. Бұл не? Бұл қалай деп ойлау керек, түсінбеймін мен. Бұл жарық көрді. Республикалық бақ құралдарында бұл туралы әңгіме айтылды. Ол қалай не алғанын, орын алғанын. Атаулы сыйлық алды. Енді, мен түсінбеймін мен. Ақтығойдың әкімшілігі бір рет шықтым, екі рет шықтым. Енді қашан шыға бересің? Ұят нәрсе. Осыдан ақ біле беріңіз. Әрі біздің көзқарасымыз дұрыс емес. Немесе біз жаңашы көзқарасқа ие болмай отырмыз. Сол ескі таптормен келе жатырмыз. Иә, мүмкін жергілікті жерлердегі жаңағы ішкі саясат дейміз ғой. Осындай дүниелерді шамыз деп жағып тауып жарыққа шығару керек қой былай қарасаңыз. Дайын дүниелерді жаңағы театрлар бір 10 шақты күн бұрын осы мәселеде жаңағы қойылымдар қойылып жатса, жаңағы кітапханаларда шаралар өтіліп жатса, телеарналарда күнен бұрын бағдарламалар арнай дайындалып, жаңағы жыл бұрын ба, ай бұрын ба, бұл енді бір күнде дайындаласап, бетіп шыға салатын дүниелер емес қой. Артында үлкен зерттеулер тұрып, жаңағы кең отырып, көсіліп айтылатын әңгімелер. Сондықтан енді бүгінде біз көп әңгіме айттық, бірақ бұның айтылмағаныңыз сіздің ішіңізде қаншасы жатыр. Сондықтан енді болашақта ойлаймыз, бұл дүниелер ескерілер деп. Бірақ енді қашанғы болашаққа қалдыра беруге болады? Жазерлерін бірақ нәрсені түсіну керек. Жаңаша көзқарас керек. Иә. Мысалы, мен жаңа айта тұрмын ғой. Шетте Қойқорада 480 адам отыр. Бұл не? Бұл шет лагері, лагер. Оны лагер деп тану керек. Оны аты, оны лагер тану керек ол. Жарай. Дұрыс айтасыз. Несі ататын залы болсын, несі болған шығар, ол да лагер. Қоршап тұрды, 480 адам ұстап тұр деген сұмдық нәрсе емес мысалы. Әрине. Жаңаша көзқарас керек мысалы. Жаңаша көзқарас керек. Мынаны бір өзгерту керек. Мен мысалы Нұраның әкімімен сөйлестім, уәде берді, жарқамен сөйлестім, уәде, бәрі уәде берген олардың бәрі де. Жеме-жем келгенде таппай қалдық ешқайсысында. Міне шет ауданы ғана ырзашылық берген. Мынаның ішінде үкіметке қарсы бірде бір сөз жоқ мысалы. Бүгін мынау қуғын сүргін ашаршылық құрбандары туралы кең көлемде
ой бөлісіп, жарық көрген еңбегіңізді әкеп сыйлағаныңыз үшін, бұл еңбекті қазаққа сыйлағаныңыз үшін сізге зор алғысымызды білдіреміз. Деніңіз сау, басыңыз аман болып, ұрпақ үшін әлі де талай кітапты жазып жарыққа шығара беріңіз. Ел демеуші болсын деймін. Осымен бүгінгі бағдарламамыз тәмам. Аман, сау болыңыздар.